Қазақстандық зертханалардан қандай нәтиже бар? Өндіріс орындарының жұмысын жандандыруға қаншалықты тиімді? Бүгін мәжіліс депутаттары ойларын ортаға салып, оның пайдасы мен шығыны туралы мәселе көтерді. Жалпы қазір елімізде ғылыми орталықтардың саны артқан. Былтыр олардың 24-і жұмыс істеген болса, биыл тағы 26 орталық ашылады. Ол салаға ел қазынасы мен ұлттық қордан 6 миллиард теңге бөлініп отыр. Ғылымға жұмсалған қыруар қаржы қаншалықты ақталды? Толырақ Әсел Тұмашқызының репортажында. Депутаттар ғылымға қыруар қаржы бөлінгенмен нәтижесіне көңілдері толмайтынын жасырмады. Халық қалаулылары ел қазынасы мен ұлттық қордан бөлінген қаржының желге ұшпай, қажетті орынға жетуін, қадағалауға жеттігін қадап айтты. Зертхана құрылатын оқу орындарында қандай талапқа сай таңдалатынын сұрады. Ашығын айтайын, ашылған зертханалардың тиісті деңгейде жұмыс істейтініне күмәнім бар. Білім және ғылым министрлігінде зертханаларды тексеріп, оның қажеттігін анықтаған қандай да бір ақпарат бар ма? Зертханалардың тиісті жұмыс істеуіне құрылғылардың заманауи болуын басты назарда ұстау қажет. Бұл зертханалардың магистранттар мен студенттерінің ғылыми зерттеулер жүргізуінде, докторлық диссертациялар орындауында, білім алушылардың зертханалық жұмыстар кезінде заманауи технологиялар мен жұмыс істеу дағдыларын қалыптастыруда маңыздылығы зор. Ал Әбдіманап Бектұрғанов оқу ордасын бітірген магистранттардың мамандығы бойынша жұмыс табатындығына күмәнмен қарайды. Өйткені индустриялық бағыттағы өндіріс орны аз, ал жыл сайын оқуын бітіріп жатқан студенттер көп. 1900 магистрант деп жатсын. 1900 магистранттың 2017 жылдың басында өткен кезде министрлік отырған жаңағы университеттің басшылары өздері сенімді ме барлығы жаңағы жұмысты қамтылатындығына? Қажеттілікті қарайтын болсақ, былтыр 1900 балаға болса, ал биыл 2016 жылға қажеттілік 2800 бала. Келесі жыл 3600 бала магистратура бағдарламасы бойынша, сонда 2019 жылға таман Қазақстанда жалпы 8000 магистрант дайындалып шығу керек екен. Барлық осы кәсіпорындарды қажетті мамандармен қамтамасыз ету үшін. Былтыр жоғарғы оқу орындарында 11 жаңа зертхана ашылған, солардың бірі Еуразия ұлттық университетінің базасында. Мұндағы заманауи құрылғыларды Швейцариядан әкелген студенттер зерттеу жұмыстарын жүргізсе, ғалымдар жобаларын әзірлейді. Кафедра меңгерушісі қолға алған бірнеше жобаның болашақта жүзеге асарына сенімді. Осы жылы 16-17 оқу жылына осы ГПР бағдарламасы арқылы жалғасады ғой. Оған біз бетон және темірбетон конструкциялар мен бұйымдарын зертханасы деген. Зертхананың аты біреу аспаптар көп. Әрине, ол аспаптардың өздерінің арнаулары бар. Мысалы, біреуі жаңағы механикалық нелерін анықтайды, біреулері физикалық шамаларын анықтайды. Құрылыс материалдарын өндіру мамандығы бойынша екі кафедра жұмыс істейміз. Биыл заманауи зертханаларда ашуға 3 миллиард теңге бөлініп отыр. Бұл орталықтар құрылыс материалдарын өндіру, тамақ өнеркәсібі, металлургия, машина жасау, технологиялық машиналар, энергетика, мұнай химия және химия өнеркәсібі секілді 8 бағытта жұмыс істейтін болады. Әсел Тұмашқызы, Аят Дүйсенбаев, Астана, 24 кезет.